қабдеш жұмаділов таңғажайып дүние жалғасы асты үстіне хат жазып жүріп үрімжіде қалған идея қалтаны екі ай дегенде зор қалдырдым. кадр бөліміндегілер уәдесінде тұрды аймақтық оқу ағарту басқармасына қолма қол жолдама жазып берді бұл кезде мектептерде оқу жылы да аяқталып қалған әйткенмен бір жерге тіркеліп жалақыға астық талонына қол жеткізуім керек қалада бірнеше орта мектеп бар солардың біріне баратын шығармын деп арқамды кеңге салып жүргем алайда іс жүзінде олай болмады оқу бөлімінің бастығы қаладағы мектеп мүдірлеріне мен туралы айтып көрген екен еш қайсысы мен алайын деп құлшына қоймапты бақылау астында жүрген басында қалпағы бар саяси сенімсіз адамды бастық оларға күштеп таңы алмаса керек содан арада тағы бірер апта өткенде орта мектептен емес бір бастауыш мектептен орын шығып тұрғанын хабарлады кейін сұрастырып білсем мәселе былай болыпты оқу жылы аяқталар шамада оқу бөлімінде мүдірлер бас қосқан және бір жиналыс өтеді штат ауыз күйі шағы сөз болғанда бастық мені тағы базарға салады бірақ алатын ешкім шықпайды жақсылығы өз бастарынан аспайтын жандары тәтті сөз жүрек мүдірлер бұл жолы да жұмған ауыздарын ашпай мүдіріп қалады міне сол кезде астық базарының қасындағы бастауыш мектептің мүдірі қайдар деген кісі орыннан тұрады да ау жігіттер қабдеш жақсы жаман болсын алматыда оқып қайтқан жалғыз азаматымыз ғой қызметсіз көшеде сандалтып қойғанымыз ұят болар егер бастауыш мектеп деп баса, менде бір орын бар бізге келсін депті бұл кезде мен де қызмет таңдап шалқалайтындай шама жоқ еді мүдірлердің қылығына іштей күлдім де бірден келісім бердім қайдарды бұрын танымаушы едім сөйтсем көптен бала оқытып келе жатқан өз ісіне берік кісілігі мол ер көңілді азамат екен мені құшақ жая қарсалды. салды. айы күні жақындаған бір келіншекті декретке шығарып орнын маған алып берді алда екі ай демалыс айлығыңды алда күзге дейін алаңсыз жүре бер деді кең танытып ақыры бәрі де сол қайдар айтқандай болды демалыстың бір айын ауылда өткіздім де күзге қарай қалаға бір жолата көшіп келдім дөң көшедегі қажымолда құдамыздың қорасында бос тұрған үй бар екен сонда келіп орналастық апам бар сол жылы оныншы класта оқитын қарындастарым бар өзіміз бір қоражанбыз сондағы апамның шалқығанын айтпа ол кісінің өмір бойы көксегені менің қолымда тұру еді сол арманына жетіп масайрады да қалды шабан үйрек бұрынышар деп қыстық отын суымызды да ерте жинап алдық тағы сол қайдардың арқасында азық түліктен де тарығатын түріміз жоқ біздің мектептің жауыртам жақта егіп тастаған бау бар екен сол жылы мол өнім алынды картоп капуста дейсің бе сәбіз пияз асқабақ дейсің бе тау болып үйіліп қалды қайдар да басқа мұғалімдер де мені орта жолдан кейін қосылды деген жоқ жұрт қатарлы маған да үлес берді қаракүз болмай ақ бір қысқа жететін көкөністі қоймаға түсіріп алдым ол кез үшін бұл үлкен байлық еді көп ұзамай оқу жылы да басталып кеткен бәрі ойдағыдай әрине үшінші класқа сабақ беру маған бәлендей қиындық түсірген жоқ тек былайғы жұртқа менің бастауыш мектепте жүргенім сәл тосындау көрінетін болды ондайларға қайдар бұл аймақта алматыда білім алған мұғалімі бар бастауыш мектеп орта мектептің өзінде жоқ шығар тіпті институтыңда ондай кісі бар ма екен біздің дәрежемізді останақ плевер деп қалжыңдайтын болды мектеп пен үйдің арасы он минуттық жол оқу тәрбие жұмысын түске дейін тындырып тастаймын да қалған уақытты өз қалауымша пайдаланам. ел тынысын қадағалау қажетті ақпараттар жинау жастармен жүздесу бұрынғыша жүріп жатты сол жылы шәріп нағашым Ақыштың баласы ауыл мектептерін аралап тұратын инспектор болып тағайындалған біз үшін бұл да таптырмайтын қолайлы жағдай еді қазіргі ауылда ел жұртты соңынан ерте алатын бірден бір көзі ашық саналы адамдар мұғалімдер шәріптің мына қызметі қыр мектептерімен байланыс жасауға жақсы болды сол жылы күзде аймақ орталығында тағы бір елеулі оқиға болды шәуешектегі совет консулдығы жабылып қалғанын жоғарыда айтқанбыз енді міне жаңа жылдан бастап үрімші мен құлжадағы консулдар да өз жұмысын тоқтататын болыпты бұл жақсылық емес әрине екі елдің арасы татулықтан кетіп жаулыққа бет бұрды деген сөз бұрын адамдардың жаны қысылғанда жүгіріп баратын жері осы консулдықтар еді енді оларды тайдырса біздің жан айқайымызды еститін де ара түсетін ешкім қалмайды өз өкілдіктерін тоқтатар алдында осындағы шаруаларын реттеп совет азаматтарымен соңғы рет кездесу үшін қазан айының ортасында құлжадан вице консул келді шәуешекке халықтың сұрауы бойынша осында оншақты шақты күн аялдап қала мен ауыл тұрғындарын кезегімен қабылдады мұның біз үшін маңыздылығы консулмен тілдесіп көрші елдің аңысын аңдау үшін қажет еді сондықтан оған әр алуан сауалмен түрліше адамдар кіргізуге тырыстық қабылдаудың әлде екінші әлде үшінші күні мен де кіріп шықтым вице консул аты жөнін ұмыттым жасы отыздың ішін мол аралаған аю жоталы кертпеш танау шүңгірек көздеу келген орыс жігіт екен қасында өзбек пе татар ма тілмашы бар мен кейбір қиын оралымдар тұсында болмаса өз ойымды тілмашсыз тіке жеткізуге тырыстым бұрын алматыда университетте оқығанымды соңғы жылдары саяси ауқымға байланысты оқудың орта жолдан үзілгенін айта келіп қалтамда жүрген университеттің зачет кітапшасы мен студенттік билетімді көрсеттім совет одағына барып сол оқуымды жалғастыру үшін не істеуім керек бұл мәселеде елшіліктен көмек бола дедім сөз соңында вице консул құлжада біраздан бері тұратын байырғы қызметкер болса керек ана жылы шыңжаңнан елу оқушының алматы мен ташкентке оқуға барғанын кейін оншақты студенттің кері шегерілгенін жақсы біліп тұр менің баға қойылған зачет кітапшамды қарап шықты да барлық сабақты түгел беске оқыған екенсіз сізге шынында да обал болған екен деді басын шайқап үзілген оқуды қалайда жалғастыру керек қалай жалғастырам соның жолын айтыңызшы не деуге болады қазір екі елдің арасы қиындап тұрғанын өзіңіз де білесіз біз де құлжадағы консулдықты жабайық деп шамаданымызды жинастырып жатырмыз сізге кеңес паспортын берередік, едік бері бізді ол құқықтан да айырып тастады егер өзім төтелі тартып кетсем не болады шекарадан қайтарып тастап жүрмей ме дедім сыр үшін шекара жақын көрінеді ғой ол жағын өзіңіз білесіз деді вице консул езу тартып әйткенмен мына құжаттарыңызды жоғалтпаңыз өзіңіз айтқандай төтенше жағдай туа қалса ол сіздің шекарадан өткен кездейсоқ біреу емес екеніңізді айқындайтын болады дұрыс екен онда менің мәселем шешілді дедім ішімнен вице консул менің бетіме қарап сәл ойланып отырды да мұнда жеке сіз ғана емес туған жерімізге қайтамыз деушілер тіпті көп көрінеді айтыңызшы бұл адамдардың белгілі бір тобы ғана ма әлде жалпы халықтың ауқымы солай ма деді қарсы сұрақ қойып мұны тұтас халықтың оның ішінде қазақ қауымының талабы деп ұғыңыз дедім құлақтарына жете берсін деген оймен қазіргі қалыптасқан жағдай адамдарды осындай жанкештілікке әкеліп отыр егер саяси езгі мен ашаршылық осы бетінде тұра версе, алдағы көктемде осындағы жұрт тұтас қозғалып совет одағынан қорғаныз, пана сырауы тіпті де ғажап емес жаңа жылға қарай бізде шекарадан шығып кетеміз халықтың бұл талабын жоғарыға жеткізуге тұрсамыз, деді вице консул сіздер кетіп қалсаңыздар арыз айтатында ешкім қалмайдау. неге біз кеткенмен бейжіңдегі бас елшілік қозғалмайды бірер жағдай болса соларға жазыңыздар тіпті халықтың өтініш тілегін тікелей мәскеуге кремльге де жазуға болады айтпақшы солай істеуге де болады екен ау деп ойладым вице консулмен қоштасып тұрып өз басым бұл кездесуден біраз нәрсе түйгендей болдым бұдан кейін де жұрт ағылып кіріп жатты консул келіпті дегенді естіп алыс ауылдардан ат терлетіп келгендер де бар біз алдын ала дайындап айтатын сөздерін жұптап берген ауылдың бір топ ақсақалы қабылдауға бірге кіргенді олар бірден турасына көшті осындағы қазақтың дені 30-шы жылдардағы ашаршылықта қазақстаннан ауып келгендер ана жылы кеңес паспортын таратқанда көбіміздің қолымыз жетпей қалды енді міне көзіміз тіріде туған жерге қайтқымыз келеді бізге е болып көшіріп әкетуге шамаларың бар ма егер сендерден қайыр болмаса баяғы келген жолымызды ұмытқанымыз жоқ бала шаға ұрпағымызды соңымыздан ертемізде ата мекенге қарай тартып отырамыз десе керек ортада мемлекеттік шекара бар ғой онда қарулы әскер тұр солар алдарыңыздан оқ атса қайтесіңдер депті вице консул атпайды депті қарттар бейбіт халықты оққа ұстайтындай совет әскерін жын қағып па тіпті атса да тайынарымыз жоқ мына қорлықты көргенше туған жердің топырағын сүйіп жатып өлгеніміз жақсы ол жағын енді өздеріңіз білесіздер таңдау қашанда халықтың өз қолында депті совет дипломаты осы әңгімелердің бәрін безбен салып бажайлай келгенде түйгеніміз вице консул жұрттың бетін жыртып меселін қайтаратындай қарсы ештеңе айтпапты бәрін де халықтың өз сарабына салып отырған өздері буынып түйініп кеткелі жатқанда бұдан артық не айтсын демек ендігі мәселе осы елдің өзіне байланысты ата жұртқа оралу жекелеген адамдардың ісі боп қалмай оған бүкіл халықты жұмылдыру керек бұл орайда ксро жоғарғы өкметіне көп адам қол қойған арыз хаттар жөнелту кезек күттірмес бірінші міндет дәл қазір мұның екі түрлі мәні бар біріншіден кеңес өкіметі біздің жағдайымыздан хабардар болады ертең қалың ел шекараға ошарылып жетіп барғанда бұл оларға тым тосын болып көрінбейді арты халықаралық дауға айналған күнде де мыңдаған адамдардың өтініші айғақты құжат ретінде қолда тұруы керек екіншіден бұл осындағы елді оятудың қозғау салудың ең тиімді жолы арызға қол қойған адамдар ендігі күнде біздің көмекшімізге айналып жұртшылыққа үйтқы болады мен осы ойға берік бекідім де мәскеуге жіберілетін арыз хаттың бірнеше нұсқасын әзірледім онда шыңжан қазақтарының қоныстану тарихы бергі кеңес дәуіріндегі көші қон себептері қазақтың ата жұрты сонда болғандықтан өздерін күсіру азаматымыз деп есептейтіні баяндалған сондай ақ яқ халықтың қазіргі қытай саясатынан жан жақты қысым көріп отырғаны езілген халықтардың тірегі кеңес одағынан жәрдем күтетіні анық төнген ажал апатынан қашқан адамдардың кеңес жеріне үдере көшкеннен басқа амалының жоқтығы айтыла келіп сондай ауыр күн туса босқындарға баспана берілуі сұралған арыз дайын енді тек қол жинау ғана қалып еді біз астыртын атқарылатын бұл шаруаны өз ауылымыздан бастағанды жөн көрдік ауыл мектептерін аралап үнемі қырда жүретін шарып ақышұлы жаңағы арыздың бір екеуін өзімен бірге ала кеткенді арада апта өтпей ол олжалы оралды өзіміздің сібетіге барған екен сондағы жора жолдас туыстар арқылы жүзден астам адамға қол қойдырыпты халық осындай бір әрекетті көптен күтіп отырса керек қол қоюдан бас тартқан бірде бір адам жоқ деді шәріп қуанышы қойнына семай. еркіне жіберсек тіпті көбейіп кететін түрі бар әзірше осыда жетер деп жүз адаммен шектелдік бұл алғашқы бастамасы ғой әлі мұндай арыздың талайын жөнелтеміз деді моған дән риза болып ал мұны кімнің атынан жібергеніміз жөн оны айтып отырғаным арызға жауап келгенде болса бөгеліссіз тез тиетіндей тұрақты адрес керек менің атымнан жіберу қауіпті хат тексерілуі мүмкін сондықтан шәріптің атынан жіберуді ұйғардық арыз екі дана болуға тиіс біреуін ксро жоғары кеңесі президиумының төрағасы ворошиловқа көшірмесін қазақстан компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы қонаевтың атына жіберетін болдық ойымызды орысша еркін жеткізе алмайтын болған соң арызды орыс әрпімен қазақша жазуға келіскенбіз мәскеудің тілмаш тауып оқитынына сеніміміз кәміл тек қай тілде екенін білмей шатасып жүрмесін деп шекесіне на мезеке» дегенді жасып қойдық ертеңінде қалалық поштаға барып екі хатты да шәріп Ақышылының атынан арнайы заказбен салып жібердік апырай менің дәрежем бірден аспандап өсіп кетті ау деді шәріп өз атының Барашилов және қонаев деген фамилияға таяу тұрғанын көріп ол менен бір жас кіші бірақ құрдастарша қалжыңдаса беретінбіз сенде маған тартқан ерсің ғой атың тарихта қалатын болды деді мәзілдеп. мен білгенде джиен нағашыға тартпаушы ма еді деді шәріпте есесін жібермей мені қойшы мен әуелден ақ қатерге бас байлаған кісімін ғой ал шәріптің алғаш рет сонша адамның қолын жинап мәскеуге жолданған пакеттің сыртына аты жөнін қорықпай жазуы шынында да екінің бірінің қолынан келе бермейтін ерлік еді егер конверт ашылып тексерлер болса олай істеу мұндағы заң орындары үшін түкте емес басына пәлет төнерін біле тұра, ол сондай тәуекелге барды ендігі мәселе осы хат діттеген жеріне жете ме жоқ па соны білгенше тағатымыз қалмады әйткенмен жолымыз оңғарылды арада оншақты күн өтті ме өтпеді ме мәскеудегі жоғары кеңестен хабар келді заказбен барған хаттың жапсырмасына тапсырып алдық деп таңба басыпты сондағы қуанғанымызда айтпа совет өкметмен қолмағол тілдескенде тілдескендей қалқы халқы қопарла ақ қопарыла күйге өлендік. соның қызыумен біз бұдан кейінде де пен қонаевтың атына көп адам қол қойған әлденеше арыз хаттар жөнелттік көп ұзамай бұл хаттың қысқаша мәтіні мен конверт сыртына жазатын адресті басқа ауылдың жігіттері де ат түйедей қалап әкетіп жүрді олар да өз маңайынан қол жинап жоғарыға жолдамақ мәскеуді білмеймін ал қазақстан үкіметінің сол кездегі архивін ақтарар болса бір папкадан біздің хаттарымыздың да шыға келуі әбден мүмкін сол жылы күзде үрімжіден шөнен жаңабаев та шәуешекке ауысып келді осындағы ауыл шаруашылық техникумына мұғалім болып орналасыпты бұрыннан пікірлес оқымысты ағамызбен жиі жолығып әңгімелесіп тұрдық ол біз бастаған әрекетті бірден қостады өзінің де түпкі ойы ата жұртқа кету екенін шәуешекке де сол үшін келгенін жасырған жоқ сендер халықтың қазіргі көңіл ауанын уақыт тынысын дөп басқан екенсіңдер тілектеспін деді шын ал мен құрт қиялға сенбейтін прагматикпін ғой елге қайтудың одан гөрі сенімді екінші вариантын қарастырып жүрмін ол не шөке осы қаладан паспорты бар қалыңдық таптым Құда қаласа жақында үйленетін ойымыз бар о құттықтаймын сонымен сіз бір оқпен екі қоянды қатар жығатын болдыңыз ғой деп мен оның қолын алдым Жаста келіп қалды бас құрамасам болатын емес деді шөнен ойлы пішінде айтқанындай ақ бір айдан кейін шөненнің үйлену тойы болды дабыра шусыз дос шараның ғана басын қосқан қондырған құсы жасы өзімен тұрғылас жесір келіншек екен әлі сыры да сыны да кетпеген әдемі кісі күйеуге паспортсыз ақ өтіп кететін түрі бар тағдырдың жазуы ғой ақыры шөнен аға жұртқа паспортпен емес халықпен бірге өтті жеңгемізбен ұзақ жыл отасып балалы шағалы болды бәрі де қалыпты жағдайда ойдағыдай өтіп жатқан сияқты еді сөйтсек біздің де әр қадамымызды аңдып жүрген адамдар бар екен заң орындары арыз хаттардың қайдан өріп жатқанын індеткен болар менің маңайыма жастардың тым көп топталатыны көздеріне сүйелдей қадалған шығар желтоқсанның орта шенінде мені аудандық оқу бөлімінің бастығы егінбек шақырып алды да маған бұдан былай қалада тұруға болмайтынын ауыл мектептерінің біріне ауысуым керектігін мәлімдеді мен әрине бірден ыршып түстім ауысқаны қалай о заманда бұ заман қыс ортасында мұғалім ауысатын ба демін деймін таң тамаша болып қалаға көшіп келіп пәтер жалдап қанша шығынмен отын су жинап алған кезде бұлғаймас ақ солай ету қажет деді бастық нығырлай сөйлеп қырдағы үш мектептен орын таптық ергейті еміл сібеті мектептері біреуін таңдауға тура келеді төменге түсуді менен асыра орындаған кісі жоқ шығар қыс ішінде жылы орнымды суытып ешқайда бармаймын дедім мен де берсе қоймай алматыдан үрімжіге өлкеден аймаққа одан ауданға түсіп отырмын маған енді қаладағы бастауыш мектепті де қимайсыңдар ма егінбек бәлендей әпербақандығы жоқ бір тоға орнықты жігіт болатын аудандық парткомда бөлім бастығы боп тұрған жерінен бір саты төмендеп бұйыл оқу бөліміне ауысқан менің сөзім шымбайына батып кетті ау деймін ақыры картасын ашып тастады білем оны маған несін айтып отырсың деді темекісін құныға сорып қойып оқу бөлімінің ойлап тапқан нәрсесі емес аймақтық сақшының ұйғарымы сенің қалада тұруыңа тыйым салып отырған солар неге неге екенін бізге айтама, ма шамалауымша олар сенің қаладағы ықпалыңнан қауіптенетін секілді сондықтан шалғай ауылдардың біріне жіберіп оқшау қалдыруды ойласа керек ел аман жұрт тынышта жер аудару аты маған бұл шешімді сақшының өзі неге айтпайды Не істейсің біздің қолымызбен от көсеп отыр өздері көрінуге шықпай тасада қалғысы келеді амал жоқ көнуге тура келді қарсыласып тулағанда қайда барасың қарсылассаң олар оқшау қалдырудың басқа бір сенімді түрін табудан да тайынбайды соны сездім де жарайды сіздердің ақ айтқандарыңыз болсын тек өз ауылыма сібеті мектебіне жіберіңіз деді мегімбекке басымыз енді құралды ма деп қуанып жүрген апама бұл хабар ашық күнде жай түскендей әсер етті мынадай зорлық ол кісінің де ақылына сыймаса керек ойпырай мына өкімет жынданатын шығар деді жағасын ұстап сені енді тескентау асырып жібермесе бұдан арғы қуғындайтын жері де қалмады алла бұйырса менің де төменге түсуім осымен аяқталатын шығар басқа жер емес сібетіге бара жатырмын ғой көктемге дейін шыдайық деді апама көктемде не болушы еді жақсылық болады апа заман бұл қалпында тұра бермес жоғарының бұйрығын мектеп мүдірі қайтарға хабарлап оған шын жүректен рахмет айттым менің төңірегімде торуыл барын ол кісі де сезеді екен сенің болашағың әлі алда ғой абайлашы бауырым бұлардан бәрінде де күтуге болады деді аз сөзге көп мағына сыйдырып қоштасайын деп классқа барсам үш төрт айдан бері бауыр басып қалған шетті балалар шұрқырап айрылсайшы кісінің көңілі босайды екен ақыры бәрін шыбырты вертіп барып суретке түскем құданың әмірі сол сурет сақталыпты балапандай шыбырлеген 30 баланың ортасында жүдеу жүзді мен отырмын балалар қайдан білсін ағайлары солардың болашағы үшін қатерге басын тігіп жүргенін сөз жоқ сол білдіршіндер қазір атамекен қазақстанда жыр. ол кезде олар небәрі он жаста еді қазір есептеп отырсам 40-тың ішін аралап кетіп тау бір орында тұрмайтын уақыт деген осы айтпақшы қайдарда кейін елмен бірге ата жұртына оралған шығыс қазақстанның ұлан ба марқакөл ме бір ауданына келді деп естігенмін бірақ қиыншылықта қол ұшын берген сол азаматпен қайтып жолыға алмадым қолдан келгені атамекен романында онымен тағдырлас бір кейіпкерімді қайдар деп атадым өз өмірі жетпесе де балалары оқыған шығар әлқиса сонымен атайналып қазығын табады деген рас екен он үш жасымда оқу іздеп аттанып кетіп едім содан шәуешек үрімжі алматы айналып 25 бес мүшелімде өз ауылыма қайтып оралдым өмірдің бір шеңбері осымен аяқталған секілді алда не күтіп тұрғаны бір тәңірдің өзіне ғана аян аудандық оқу бөлімінен жолдама қағазымды алған соң оншалық асығып та кетпей жаңа жыл қарсаңында сібетіге келдім мұндағы мектеп біз оқыған кездегіден өзгеріп кетіпті халық саны еселеп өскен оқушы молайған бірнеше параллель класстар пайда болыпты биыл жаңадан 5 бесінші класс ашылып түбі жылдыққа айналамыз ба деген ойлары бар сияқты төменгі байсарт тамындағы төрт кластық бөлімше де осы мектепке қарайды екен өзгермеген мектеп мүдірі нұртай ағамыз ғана баяғы бізді оқытқан құстни мұғалім тұғырдан тайып демалысқа шыққан соң мектеп тізгіні осы кісінің қолына өтіпті қол астында жеті мұғалім бар мұнда менен бұрын да төменге түсіп келгендер бар көрінеді бұрын, бұрын үрімжіде шыңшаң университетінде сабақ берген Мұхамед қазы мұхамедиұлы шәуешектегі қазақ орта мектебінің мұғалімі талғатбек байжөкеұлы жеті жылдық қарақабақ мектебінен ауысқан серғазының ғазизі де осында жүр ал сақамолданың мұқаны мен сағын рахима мариям деген мұғалімдер бұрыннан осы мектепте бәрі де бір кезде менімен қатарлас оқыған осы ауылдың түлектері соңғы жылдары бала сыймайтын болған соң дәл іргеде тұрған күдері мешітін де бөлмелерге бөліп мектепке айналдырыпты осы елді бірінші рет сәждеге шыққан бала кезімізде өзіміз талай намаз оқыған құтты мешіт құдай үйін бала шағаның топырына айналдырғанын көргенде жүрегім сыздап көзіме жас келді бұларың қалай десем нұртай мұғалім басқа амалымыз қалмады жаңадан мектеп үйін салуға шама жоқ егер мешітке біз ие болмасақ ішкеріден келген босқындардың жатағына немесе астық қоймасына айналып кететін түрі бар содан соң алла тағала кешірер күдері атамыздың аруағы ренжімес деп мектеп жасап алдық дейді менің алдымда ақталғандай сонымен коммунистер байлар мен билерді қанша жамандаса да күдері атам салдырған мешіт пен әкем жұмадыл іргесін қалаған мектеп әлі күнге дейін жұртқа пана болып жаңа заманға қызмет істеп жатқан көрінеді тек соны алғыспен еске алып жатқан кісі кемдегем. алғыс айтпақ түгіл бүтіндей ұмыта бастаған сол мінез осы жолы да байқалып қалды басында нұртай мұғалім мені жай қыдырып жүрде ойласа керек менің жолдамамды көргенде құдауанда қыс ортасында да мұғалім ауысады екен деп түсіне алмай біраз отырды сонан соң апырай ә біздегі босаған орын төменгі бөлімше мектепте еді мұндағы мұғалімдердің құрамы толық деп қипақтай бастады шамасы мені төмендегі бөлімшеге жіберетін ойлары бар тағдырдың тәлкегі дегенді қойсайшы мен қарқылдап күліп жібердім ау ағайындар сендерде иман бар дедім төрт көздері түгел отырғанда мен онсызда төменге түсуден рекорд жасаған кісімін қазақта әкеңнен қалып беді деген сөз бар ғой енді мені өз әкем салдырған мектептен қуасыңдар ма сбеті мектебін жеке жайлағандарың жетер сендер де бір уақыт төменге түсіп көрсеңдерші ақыры жүйелі сөзге жығылдау деймін бөлімше мектепке өздерінің біреуі баратын болды өзара үгісіп дауысқа салғанда қара шар ат көлігі сай өмірі осы мектептен ешқайда қозғалмаған коммунист мұқан мұғалімге түсіпті сондағы қиналып жүргендері осыдан жеті сегіз шақырым жердегі іргелес ауыл мұқан бұрын үшінші класты оқытып жүр екен амал жоқ орнын маған қалдырды соңынан білдім сөйтсем мұндағы мұғалімдер де екі ұдай көрінеді мұқан сағын бастатқан коммунистер бір жақ сырттан ауысқан талғатбек ғазиз мұхаммедқазылар бір жақ екі аралықта е жұмсақ нұртай ағамыз қайсысына қосыларын білмей басы қатып жүреді екен мен келген соң демократтар белең алып нұртай бізге қарай бейімделді мұғалімдер арасындағы бұл жүк анада көші қон туралы арызға қол қойған кезде тіпті айқындала түсіпті Құхамед қазы талғатбектер шәріпке көмектесіп адамдарды қол қоюға жұмылдырғанда мұхан мен сағын теріс үгіт жүргізіп кедергі жасауға тырысқан Арыс хаттың өкше ізі қайдан шыққанын жақсы білетін коммунистер мен келгенде кірпідей жиырылып үрке қарайтын жөні бар еді малдыбай аңғарындағы бақыт жұлдыз бөлімшесінде ниязбек ағамның үйі бар сонда тұрып жаттым ауыл мен мектептің арасы бес алты шақырымдай коммуна башлары жаяу жүргізуге ялдау демін, деймін астыма бір салдау ат берді сақшы мекемесі мені шалғай ауылға қуып тастағанымен көзден таса қылған жоқ аудандық сақшыда істейтін имаммәді заманбек дегендер әр он күн сайын келіп тексеріп тұрады менің өзіме жолықпай нұртаймен мұқан сағындармен сөйлесіп қайтады нұрыштың ұлы заманбек мектептің дәл қасында тұратын талғатбек мұғаліммен туған құда келген сайын сол үйге түсіп шай ішеді оның не дегенін қандай тапсырма бергенін талғатбек марқұм ол кете салысымен маған жеткізеді заманбек маған да бөтен емес төрт ұраны баймұрат батырдан тарайды сол батыр бабамыздың әулетінен сілімтік тыңшы шыққаны да азғын заманның бір белгісі шығар басыма қара бұлт үйіріліп қауіп қатер күшейе түскенін күн сайын сезініп жүрдім әр қадамымды аңдыған жаңағы тыңшылар мені кез келген уақытта ұстап әкетуі мүмкін еді асыға күткен алдағы көктемге жеткізбей жүреме деп қорқам. сондықтан әр күні сауысқандай сақ отыруым керек болды үйде апам тоқыған ала қоржын бар еді соның екі басына бір қабат киім кешегімді қажетті блокнот қағаздарымды салып дайындап қойдым қазмудың зачет кітапшасы мен студенттік билетім пиджагімның ішкі қалтасында бойтымардай тігулі тұрады Әлде қалай қауіп төнсе міне сап жөнелетін атыма дейін белгілі мектепке барарда күн сайын коммунаның атқорасына кіріп ат ерттейтінім бар ғой сондай кезде кененде қоңыр дейтін сайгүлікке көзім түсіп сырттай емденіп қойғам ол осы өңірге белгілі жүйірік ат соның арқасына аман сау қонып оқ жетпес жерге бір шығып алсаң жылқы баласына шалдырмаса анық сол беті шекараға дейін бірақ тартуға болады алайда жатсам тұрсам құдайдан тілейтінім көктемге аман есен жету менің болжауым бойынша қар кетіп көк шығысымен ел іргесі сөгілуге тиіс шіркін сол мақсат орындалса жеке дара жол шегудің қажеті болмас әйтсе де жаман айтпай жақсы жоқ егер етек етекбасты жұрт кешіккендей болса жалғыз кетуге тура келеді оның да әртүрлі варианттарын ойластырып қойғам біздің ауылдан арғы бетке апаратын екі ғана жол бар біреуі бөктер жолмен батысқа қарай тартатын бақты шекарасы да екіншісі терістіктегі қаражал бөкенбай жайлауларын басып өтетін тау жолы бұл асу әрі ен, әрі төте күргейтастың тұсынан өтсең болғаны хабарасу не қызылашы заставасына дік ете қаласың екі жолдың қайсысына түсу сол кездегі жағдайға байланысты болмақ бар сеніп жүргеніміз ол жылдары шекарада қытай әскері тұрмайтынды екі елдің келісімі бойынша шекараны кеңес әскері ғана күзетуші еді әйтеуір солардың қолына бір жетсем ары қарай жол ашық сияқты көрінетін уақытты босқа өткізбеу қол қалт етсе кітапқа үңілу бала күннен бойға сіңген ғадет ғайыптан сақталған тағы бір күнделік дәптерге қарап отырсам шәуешекпен сбетіде өткен осы қыста біраз кітаптар оқыппын еркін адақтайтын бай кітапхана қайдан болсын үйде сандық түбінде жатқан немесе кездейсоқ қолға түскен кітаптар мұхтар әуезовтің абай жолы эпопеясының алғашқы екі кітабын қайталап әлде үшінші әлде төртінші оқыппын сонан кейін оқыған кітаптарым шолоховтың тынық доны болғар жазушысы иван вазовтың бір томдығы тургеневтің рудині ғабиден мұстафиннің дауылдан кейін романы гончаровтың обломовын да екінші рет қайталағанын байқалады әр кітаптан көңілге түйген ой пікірлер бейнелі сөздер блокнотқа көшіріліп аяғына айы күні жазылыпты демек бұл жай қатардағы оқырманның кітап ақтаруы емес өзі де бірдеңе жазам деп талпынған адамның жазушылармен ой жарыстырып бой теңестіргені секілді жаңа бір қадам еді олай дейтінім дәл осы 1961 жылдың қысында көптен бойға бітіп ойда жүрген романның жоспары жасалыпты жоспар болғанда өзім ғана түсінетін блокноттағы екі бет жазу және кейіпкерлердің тізімі роман аты соңғы көш екі не үш кітаппен бітуге тиіс бұл атты мен сол кезде елдің қоны саударуы деген ұғымда емес көшпенділердің соңы деген кең мағынада алсам керек негізгі тақырып яғни орталық идея шыңжаңда осы ғасырдың ортасына дейін созылып келген көшпенділердің тұрмысын суреттеу өзім көәсі болған бірақ өзге дүниеден жасырын жабық жасалған қиянат зорлық зомбылықты айдай әлемге паш ету осы идеяның ойда қортылып бір шамап піскендігінен болар негізгі кейіпкерлердің аты жөні жаз мөлшері әлеуметтік тегі қағазға түсіпті қанағат би естай нартай батыр нұғыман бай балжан торғын дүрия жолбарыс бейнелеріне қысқа қысқа мінездеме берілген қытай коммунистерінің қос қанаты лихун мен Ланке де тізімде тұр тек кейін кітапқа кірген соңғы нұсқада нұрбек халел ермек нұркен болып еніпті бұдан басқа көп өзгеріс жоқ алайда романды бірден бастап кетуге тұрлаусыз тірлік аласапыран жағдай жар бермегені анық сол күндері соңғы көштен басқа тағы бір романға материал жинай бастаппын ол осы ғасырдың бас кезінде өмір сүрген 1908 жылы шәуешекте дарға асылған төртуыл елінің үкірдайы аға сұлтаны демежан туралы деректер біздің бала кезімізде демежанның көзін көрген адамдар көп болушы еді қазір бірен сарандап қана ұшырасады ауылға барғанымның пайдасы кезінде демежанға шабарман болған бұл күнде жасы сексенен асып отырған рақымбай ақсақалмен бала кездерінде көріп кейін әңгімесіне қаныққан махамеди әбік Наби секілді құйма қарттармен сөйлесіп біраз деректер алғаным есімде бұл болашақ тағдыр романына қажетті материалдар еді қалыптасқан жағдайға байланысты соңғы көш он жылдан кейін тағдыр ширек ғасырдан соң қолға алынды бірақ алғашқы идея осы тұста туғаны анық қытайда тұрсам бұл кітаптардың жазылмайтыны жазылған күнде де баспа бетін көрмейтіні белгілі менің ата жұртқа асығуымның тағы бір себебі үзілген оқуды жалғастыру ғана емес осы кітаптарды жазу болатын балық екеш балықта ұрпақ қалдырып олдырық шашатын кезде толқыған асау теңізді артқа тастап ағысқа қарсы өзенді өрлеп кетеді дейді ғой маған да олдырық шашатын жайлы қоныс керек еді осылайша күпті көңілмен күн санап жүріп жатқанбыз жаңылмасам ақпан айының орта шені болар бір күні түстен кейін сығырайған терезенің алдында кітап оқып отыр едім біреу есіктен салдыр гүлдір арсалаңдап кіріп келді Мағаликум уағалейкум салам, өзіммен бірге бір қора суықты ала кірген адамға бажайлап қарасам қажытай тұр да. Шыңжан газетінде бірге қызмет істеген бойдақтар жатағында бір бөлмеде жатқан қажытай ілиясов беу сен қайдан жүрсің жарқыным ау көктен түстің бе жерден шықтың ба деппін таңданғанымнан төменге түскеннің жөні осы екен деп қиян түкпірден бірақ ақ ғой хабеке өкше ізіңізге түсіп жүріп зорға тауып келдім дейді қалжыңсыз жүрмейтін қажытай түкпір деп кім айтты саған бұл мен үшін жер шарының кіндігі туған жер түкпір болушы меді, деп қонақты қуана қарсы алдым сөйтсем ол таяуда газет тапсырмасымен тарбағатай аймағына тілші боып келген екен қасында бір қытай журналисті бар көрінеді шәуешекке келген соң мені іздейді ғой баяғы апама жолығады шәріптің үйіне соғады солардан менің аяқ астынан қырға ауысқанымды естиді де не де болса көріп қайтайын деп салт атпен іздеп келген бет екен зерігіп жалғызсырап жүргенде қажытайдың келгені жақсы болды алыс жуықтан хабар біліп жырғап қалдым ол мен кеткеннен бергі редакциядағы жаңалықтарды айтып бұлантай ғанилардың сәлемін жеткізді қажытай сол кезде ақ әзіл оспаққа бейім күлкіге ер болатын осылай келе жатып ел шетіне ілінгенде бір ауылға тоқтап қырманда астық бастырып жатқан біреулерден жөн сұрапты әлгілер біздің ауылдың қай тұста екенін нұсқайды да өзара қауқылдасып сөйлесіп кетеді Жұмадылдың сол баласы не болды өзі ақыры айналсоқтап ауылға келді деме, деді біреуі Сол аяу деймін ту, -ту алматыға дейін барып бір дей оқып еді ештемеге жарамай қайтып келді ғой байғұс бала дейді екіншісі иә әмәлиятқа асырмаған соң құр оқудан түк шықпайтын көрінеді ғой деп оны үшінші біреуі қостайды қажытай әлгілердің өз дауысына салып әртістікпен айнытпай қайталағанда шек шілеміз қатып ал кеп күлмейсің бе әй қайран аңғал қазағымай ай ештеңенің байыбына бармай сырттан тон пішуге келгенде алдыңа жан салмайсың ау көздерің қашан ашылар екен қажытай мен үшін тағы бір маңызды жаңалық жеткізді өлкеден келген тіршілер аймақтық партия комитетінің ауласындағы жатақ үйге орналасқан екен сондағы қытай кадрларының әңгімесінен бір сөзді құлағы шалып қалыпты ел ішінде азық түлік тапшылығынан туған толқу бар қазақтар алдағы көктемде совет жеріне ауамыз дейтін көрінеді сондықтан жергілікті үкімет нан нормасын сәл көбейтіп әр отбасына бір киімдік бұл бір бір тақта шай үйлестіруді жоспарлап отыр десе керек мына хабарды естігенде мен қапте өкініп қалдым ондағы ойым жоқшылықтан шиырға отырған халық қолына сатқан компетке алданып қалама деген қауіп еді арамызда бұрын бұл тақырыпта әңгіме болмаса да осы жолы қажытайдан ештеңе жасырғам жоқ халық арасында сондай бір толқудың бар екенін сол қозғалыстың басы қасында өзіміз жүргенімізді жоғарыға жолданған арысқаттардың хаттардың жайында әңгімелеп бердім Қажытай да өз жағдайын айтып жатыр ата жұртқа оралу оның да арманы көрінеді өткен ғасырдың аяқ шенінде сонау күршім марқакөл маңынан ауған бір зәңгі ел ақынаймен осы елге өтіп орқашор тауының бауырындағы қорымсуға қоныс әкесі осында туған ал шешесі бұл бетке 30-шы жылдары өтсе керек шешесі сәл ертерек әкесі бұдан бірер жыл бұрын қайтыс болыпты өзімен бірге туған қарындастары өгей шешеден ерген бауырлары бар Жақындағана сол жаққа барып қайтыпты дөрбілжің ауданы қалай екен ол жақта көшеміз елге қайтамыз деген сыбыс шоқпа, дедім көрш ауданның жағдайын білгім келіп араларынан шыққан көзі ашық азамат жоқпа. әлде шекарадан сәл шалғайлығы ма ол жақтағылар мүлде бейғам деді қажытай солар жол бастамақ түгіл көшке ілесе алмай қалама деп қорқам. ол дүрбілжіңде қалған аға бауырларын айтып біраз уайымдап отырды да алда әлде қалай заман болады ендеше менде үрімжіге қайтуға асықпай тіршілігімді көктемге дейін созайын деді әлде бір ой түскендей бауыр қарындастарымды осы бастан шәбешекке жеткізіп алғандай болам ба Қажыта ертеңде менімен бірге мектепке барып сондағы мұғалімдермен танысты ортамызда екі үш күн қонақ болып көп бөгелмей қалаға қайтып кетті көк тәңірінің желеп жебеуі көптің тілеуі шығар сол жылы қыс аяғы жайлы болып қар ерте кетті наурыздың аяғына жетпей ақ сай саладан су ағып күнгей қыраттар дегдей бастаған алайда табиғатана егенімен ашты қараны темір құрсауын босатқан жоқ өзегі талып өлім аузына тақаған жұрт көктемнің шеті жылт етісімен былтырғы астық аңыздарына шұбырып масақ теруге кірісті қыста қар астында қалып үсікке шалынған бидай дәні ас болып жарытпаса керек әйтсе де жоқтан көрі тәуір ашыққан ел бала шағасымен жабыла терген дәнді қуырып жеп қара көже ботқа жасап ішіп талғажау ете бастады көктем шыққалы оқудан да мән кеткен бала біткен масақ теріп көкжуа қазып қу кеңіртектің қамымен өріп кететін болды күн шуағы буындарына түсіп көздері жаудырап аш баланы күнізақ қалай қамап отырарсың негізгі сабақтарды жеделдетіп өтеміз де үйлеріне қайтарып жібереміз ал көші қоннан әзірше хабар жоқ алдағы күндердің не дайындап тұрғаны белгісіз қар кетіп жер қарайған шамада бір күні маған бақыт жұлдыз бөлімшесінің басшылары келіпті әлгі көштерің қашан басталушы еді егін салатын уақыт болса тақап қалды не істейміз қара жерге бірдеңе сіңіреміз бе әлде тұқымдық дәнді жұртқа бөліп беріп жолға дайындаламыз ба дейді дүниенің кілті менің қолымда тұрғандай өзімнің де ештемеге көзім жетіп тұрған жоқ әйткенмен жұрт сенім артып тұрғанда былқылдамай сенімді сөйлеуге тырыстым көш жақында басталады дедім ешбір күдікке орын қалдырмай бірақ түстік өмірің болса кештік мал жина деген сөз бар жоғары жақ сезіктеніп секем алмау үшін ептеп егін сала беріңдер басқа ауылдардан ақыл сұрай келгендерге де осыны айттық сәуір туа жұрт жылдағы дағдысы бойынша жер жыртуға кірісті сол сезік тудырмаудың қамымен біздің мектепте де әртүрлі жұмыстар қызып жатқан қаладан келген мұғалімдер бас болып мектептің жанындағы жазыққа волейбол торын құрып футбол алаңын жасап қойдық бұл сірә сібеті өңірінде тұңғыш ашылған спорт алаңы шығарау. балалар мәз мәйрам өздері аштан бұралып жүрсе де доп қуалаудан жалықпайды дәл қазір біздің мектепке келген адамдар мыналар жақында бір жаққа ауады дегенге сенбеседі. таяуда мені көріп қайтуға келген сақшы қызметкері де осындай ойда болғаны анық соңғы бірер айда қалаға қатынай алмай әр тараптан хабар күтіп тағатсызданып жүрген кезімеді. еді көкектің он алтысы күні аудандық оқу бөлімі коммуна кеңсесіне телефон соғып мені шәуешекке тез жетсін деп бұйырыпты бұларға аяқ астынан не керегім болды екен деп қанша ойлансам да бір байламға келе алмадым не де болса қалаға барып жағдайды біліп қайтуды жөн көрдім де ертеңінде салтатпен жолға шықтым жер қарайып көк қуалай бастаған ерте көктемнің жайма күндерінің бірі күн нұрына балқыған сібеті даласы бейне жас босанған анадай бусанып жатыр құрт құмырсқа жәндік атаулыға жан бітіп мәңгі үзілмес тіршілік шеруін бастаған өніп өскен сол тіршіліктің мадақ жырын төгіп зеңгір аспан төсінде бозторғайлар шырылдайды ту өздері биыл мұндай көп болар ма күміс қоңыраудай сылдыр қаққан даланың жыршы құстары жол бойы бір үзілер емес ілгері озған сайын әлде бір жақсылық хабар жеткізгендей тас төбемде бәйек боп тұрып алады бармақтай үнпәз құстардың сазына ғана емес мына көктемгі ауада баяу желпіген жібек самалда да бір қуаныш қалқып жүрген секілді міне арқарлы жазығынан үштөбеден өтіп нұраға қарай құлдилап келемін маңайда елең етер өзгеріс жоқ сол баяғы таныс тіршілік әр тұстан егін егіп жер жыртып жүрген соқашылар қылаң береді ол кезде бұл өлкеге трактор келе қоймаған екі екіден төрт төрттен ат өгіз жеккен диқандар жер қыртысын бауырдай тіліп арттарына бұйра толқын қалдырып барады мен нұраның тұмсығын айналып үйген үйгенқұмға таман еңкейгенде көз ұшынан бір қара ноқат көрінді жалғыз салт атты торғайдай түйіліп осылай қарай ұшыртып келеді екен көктемгі дымқыл далада шаң жоқ соңында жібек самалдай созылған болымсыз тозаң бар сапқының тасындай зырлаған әлгі салтатты әнеміне дегенше келіп те қалды әй мынау тегін емес мұнада бір гәп бар деді жүрегім алып ұшып әлгі адам қасыма шылбыр бойы жақындай берді де мені таныдау деймін кілт тізгін тартты мен де оны шырамытып тұрмын осы өрдегі ауылдардың бірінде мектепте мұғалім болып жүрген жас жігіттердің бірі былтыр күзде бір екі жолдасымен бірге қалаға келіп менімен әңгімелесіп қайтқан аты кімеді, тілімнің ұшында тұр ойбай қабеке сіз екенсіз ғой шүйінші, деді әлгі жігіт құдай тілекті берді көш қозғалып жатыр Мұна сөзді естігенде аттан ауып қала жаздадым сол сәттегі сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес лықсып келген қуаныш толқыны болар көзімнен жас парлап қоя берді Шымба анық хабар деппін аузыма басқа сөз түспей шын болғанда қандай сіздің айтқаныңыз келді ғой қабеке көш қозғалып кетті деді маяуыз жігіт әлгі сөзін қайталап міне бүгін үшінші күн ең алдымен бір топ салт басты жас жігіттер жол салған екен солардың соңынан іле шала шекараға тая отырған қара кітат ластайдағы ел үдере көшіп өте шықты кешеден бері қыз бейіті қара үңгір ергейті жарсу өбісіндегі ел қозғалып кетсе керек жалғыз ағаштағы біздің ауылда да буынып түйініп дайын отыр мына көкталда ұзатылған әпкем бар еді осы бетте соларды хабар айтуға бара жатырмын шекараға барып қайтқан ешкім бар ма барған елді не істеп жатыр кері қайратын түрі жоқ па соны өз көзіммен көрейін деп кеше шекара жаққа мен де барып қайттым деді жас жігіт жүзі жайнап бақтының желкесіндегі жаманты заставасы шекара торын жинап тастапты барған ел еш бөгетсіз арғы бетке өтіп жатыр шекараның дәл түбінен жанай ағатын қаракіта өзеніне ластай ауылының бір арбасы батып қалып еді солдаттар көмектесіп ары қарай шығарып әкетті онда нағыз көш басталған екен дедім арқам кеңіп қалғандай терең тыныстардып. саған көп рахмет бауырым жолың болсын жол бойы кездескен адамға жар салып хабарлай бер иә жаратқан ем, өзің жар бола көр, дедім былай шыға бере қиын қыстау кезеңде әмсе қамқор қолыңды созушы едің бұл жолы да мархабатыңнан құр қалдырмаған екенсің жалғыз қашқын атанбай жаңа қонысқа аталы жұртымды бастап өтсем бұдан артық құдайдан тілерім осы сөздерді жан мінажатындай сыйына күбірлеп астымдағы қырсау торыға қамшы бастым Қарақабақтың желкесіндегі көлдененге ілінгенде қарсалдымнан қанғалақтап, белсебетке мінген біреу келе жатыр екен қарасам өзімнің інім мәжит көктемгі көкөзек шақта өрге қарай белосибет тебу оңай болмаса керек тер басып кетіпті бірақ оған қарап келе жатқан ол жоқ Екезуі екі құлағында «Шейінші, көш басталды деді ол да анадайдан дауыстап иә көш көлікті болсын естіп келе жатырмын мәжитте жаңағы жігіттің сөзін растап шықты шәуешек қаласының шекара жақ шеті қозғалыпта кеткен кешкі түн қараңғылығын жамылып бергі орталықта отырғандар да біртіндеп жылжи бастаса керек арғы бәйгетөбе жақтағы ақылбек тұрдыбектер кеше кетіп қалды деді мәжит мен білетін біраз адамды еске түсіріп тұрдыбек деп отырғаны үрімжіде өзімен бірге оқыған қазіргі белгілі қаламгер тұрдыбек алшынбаев ол да көші қонды асыға күтіп жүрген пікірлес жігіттердің бірі болатын мен мәжитті бұдан ары бөгегем жоқ жарайды сен ауылға бара бер мен орта жолға келіп қалдым ғой не де болса қалаға кіріп апамды көріп қайтайын ауыл басшыларына сәлем айт мен келгенше көлік қамдап жүктерін буып түйіп дайын отырсын дедім қайтадан атқа қонып осыдан кейін ақ дала төсінде ерсілі қарсылы шапқылаған адамдар көзге жиі түсе бастады қай жағыңа қарасаңда етектерін жел көтеріп еңкейе шапқан салт аттылар алыстан көріп келемін әлдебір салт атты жер жыртып жатқан соқашылардың қасына тоқтап қамшысымен батыс шақты нұсқап бірдеңелерді айтып еді әлгілер дереу соқаларын доғарды да бір бір атқа жайдақ міне салып ауылдарына қарай құйғыта жөнелді міне көш хабары осылайша шапқан атпен соққан желмен бірге төңірекке тез тарап жатыр еді манағы алдымен қозғалған ауылдар шекарадан ұзаса 20-30 шақырым жерде тұратындар ұлы көш түрмегі енді өрттей қаулап шығысқа қарай жылжып бара жатқан күн екіндіге еңкее шәуешекке кірдім әзірше қала көшелерінде жөңкіліп көшіп жатқан ешкім байқалмағанымен дүние өзгере бастапты ерсілі қарсылы ағылған жұрт әр жерде топ топ болып сөйлесіп тұрған адамдар мен орталық көшелерге тым сұғынбай шет шетпен баспалап келе жатыр едім біреу кенет атымды атап шақырғандай болды жалт қарасам осы қапталда назарбек деген жігіт тұр екен назарбек бізге құда бөленді үкірдайдың сыдық дейтін інісінің баласы өзі аудандық оқу бөлімінде қызмет істейтінді. сол қасыма таяп келді де қабдеш сен әлі осында мына жүрісің не жаным ау деді таңтамаша болып иә не боп қалды сендер шақырып жатыр деген соң келіп тұрған бетім дедім сыраша қоймай сені шақыртқан біз емес сақшы мекемесі деді назарбек сыбырлап біз арқылы шақырып алып қолға түсірмек болған өздерінің қазір сіңдіруге мұршасы жоқ көшкен елдің алдын тосамыз деп қыр шапқылап жүр сен тілімді алсаң көп бөгелмей шекарадан өтіп кет мен назарбекке рахмет айтып қоштастым да елеусіз шеткі көшелермен үйге келдім қалаға келгенім жақсы болыпты апам қырдағы елден хабар ала алмай алаңдап отыр екен мектепте де оқу тоқтаған қала халқы әзірше күндіз қозғалуға сақтық жасап түнделетіп көшіп жатқан көрінеді қолы жеткендері көлікпен қолы жетпегендері шекараға қарай жаяу жалпы шұбырып жатса керек осыны көрген апам не істерін білмей сібетіге кетіп қалайын десе оның бапасын таппай қатты дағдарып отыр екен Еш қайда қозғалмай осында күткендерің жақсы болыпты дедім апама бұл жерден шекара онша қашық емес сібетіге барып одан қайта оралғанша қай заман бұрын мән жайды түгел ашып айтпасам да шәріп екеуміздің жоғарыға арыз жөнелтіп жүргенімізді қаладағы қазақ жігіттерінің біздің үйге жиі келіп көші қон туралы сөйлесіп тұратынын апам жақсы білетінді. енді міне сол әңгімелер шындыққа айналып қыл мойынға тақағанда екі ұдай күйге түсіп толқып отырғаны байқалады қырдағы ел түп қопарыла көшсе ата бабаның қара қыстауы өлгендердің моласы қайда қалады әкемнің қорғаны кең зиратынан көрші қолаң орын сұрағанда апам әке қабірінің қасындағы жерді ешкімге бермей өзіне сақтап жүретін бұл өлкеден басқа бір шаққа ауамыз келмеске кетеміз деген ой кімнің түсіне кіріпті бүгін міне екі оттың арасында қалып отыр көшейін десе екі дүниеде жұбымыз жазылмас деген адал қосағы туған топырақ қалып барады көшпейін десе сұрқылтай заманның сұрын менің басыма түскен тауқметті тағы көріп отыр ақыры таразының мен жағы басым тұстау деймін біразға созылған үнсіздіктен кейін жарайды қарайған халық қозғалып жатса бізде көштен қалмаспыз бірақ осы бетімде атсыз аяқсыз қалай кете берем елге барып жұмаділдің басына құран оқытып аттануым керек қой деді апамның осыны айтарын біліп ем. ана сөзі шымбайыма батып отыр апау оған мұрша болып тұрма», деді дедім өзіне салмақ сала сөйлеп мен ертең ауылға қайтып ондағы елді жолға салуым керек әкемнің басына өзім барып құран оқимын аруақтар кешірер қайдан білейін қарғам бұл да құдайдың жазуы шығар мынадай кер заманға тап боламыз бүйтіп ел ауады туған жерден топырақ бұйырмайды деп кім ойлаған деп кемсеңдеген апам кемешегінің шетін көзіне апарды қайран апамай. Бұрында да небір қиындыққа шыдап талай талай құрбандық берген асыл ана мен үшін тағы бір тәуекелге бел болып отыр немен ақтар екем осенбегіңнің еңбегіңнің өтеуін әй соның оннан бірінде қайтар қайтара алмай қарыздар бөтетін шығармын ой апа сізде ғызықсыз», қызықсыз дедім жорта көңілденіп туған жеріне қайтқалы отырған кісі өстіп босай екен 1916- жылы зайсаннан осылай ауғанда сіз неше жаста едіңіз күнгейге ел ауғанда мен өз атымның басын өзім алып жүретін он екіге келген дардай қыз болатынмын деді апам сәл жадырағандай онда ақыш нағашың небары алты жаста ашамайға мініп өткен бәсе әне сол ата жұртыңызға барғанға қуанбайсыз ба қайта зайсанға барамыз әлі қара ертісті көреміз алматы деген әсем шаһарға барып серуендейміз бізді қойшы асарымызды асап жасарымызды жасадық жастар сендер мұраттарыңа жетіңдер деді апам мен алдымен қырдағы елді жолға салып жіберіп апамдарды жол жөнеке алып кетуге келістімде, ертеңінде ауылға қайтып кеттім қаладан естеген жаңалығым кеше осындағы мәдениет үйінде жиналыс болып онда аймақтық партия комитетінің бірінші хатшысы сөз сөйлепті ол өз сөзінде көшкен елге зорлық жасамау күш қолданбау шекараға таяу жерде оқ шығармау тек үгітпен тоқтату жағын тапсырыпты кеңес одағы ежелгі досымыз көші өткен елді бәрібір қайтарып береді депті соған қарағанда жергілікті үкімет қара күшке салып қару қолдануға жасқанатын секілді доспыз дегені жайғана ғана сөз көрші елге сеніңкіремей отыр шекара бойында қақтығыс болып қан төгіле қалса босқындарды қорғадық деген сылтаумен орыс әскері сау өте қалама деп қорқатын сияқты ондай жағдайда шәуешектегі шағын гарнизонның оған төтеп беретін қауқары жоқ сондықтан қалыптасқан жағдайды орталыққа мәлімдеп солардан нұсқау күткеннен басқа амалдары қалмаған сол кешегі босаң сөздің әсері болар бүгін шәуешек көшелерінде жүк түйеген арбалар ештеңеден жасқанбай қаланы қақ жарып өтіп жатыр ашынған жұрт ашыққа кетсе керек алдарынан мылтық кезенген біреулер шықпаса анау мынауға қарайтын түрлері жоқ аптал азаматтар сойыл шоқпар темір ашаларын тақмына басып алыпты тобымен кезікпесе бірлі жар шерікті ұрып жығып кетуден тайнар емес осы көш мен қаладан ұзап шыққанша өзілген жоқ шәуешекке соқпай сырт айналып өтіп жатқандар қаншама бұлар негізінен қалаға өкпе тұз кеуде жақтағы елдер ал төменгі өбісін саржиек, еміл ергейтіні жайлаған қалың ел батысқа тіке тартып әркім өз тұсынан өтіп жатқан көрінеді жоғарғы ашылы абдыра күжібай қорлыбайдағы елдің бөктер жолмен ақшоқы жаманты заставаларына төте тартқаны анық мен жолда бірнеше түйелі көшке жолығып жөн сұрап едім бұлар барлыққа мал қыстатып қайтқан елдің алды екен арттағылар да қара үзбей үздік создық келе жатса керек жылқы мен ірі қараны қолға салып жүрісі өңдімейтін қоралы қойды да тастап кетуге көздері қимай бірге айдап келеді мен жол жөнекей қабақтағы қожаларды әдейі басып өттім бірлі жар сібе солаң жұрты болмаса мұнда да ешкім қалмапты жол бойы ұлыға ит ашық шашық ен қалған үйлер сол күні қас қарая ауылға келсем көш хабары бұл елге де жеткен екен мәжит сияқты арнайы хабаршының сыртында кешеден бері ашылы абдыра күжібай жақтағы талай құда жекжат ағайындар тізгін ұшымен келіп қоштасып қайтыпты шабан шарда бойкез жұрттың сонда да етек жеңі жинала қоймаған біздің ауылдар шәуешек ауданының қиыр шеті біреулер іргелес дөрбілжің ауданындағы туыс жекжаттарына хабар айтып қоштасуға кеткен екен содан әлі оралмапты енді біреулер ішкі өлкеде үрімжі мен құлжада оқитын балаларын ойлап бастары қатуда бұлардың сыртында коммунист білсенділердің шекараға барған елді кері қайтарып жатыр деген дақпырт сөзіне иланып қалғандар бар сияқты етекбасты жұрт асығар емес ал бізге асығу керегеді. шекараның ашылғанына бүгін бесінші күн ол өмір бойы солай ашық тұра бере империя шекарасы жылына бір мәрте құрбан айтта ашылатын қағбатолланың есігінен де қиындау тағдырдың тар қақпасы зәумен бір ашылғанда үлгеріп қалуымыз керек ертеңінде таңертең ауылда осы мәселеге арналған жиналыс өткіздік байқаймын көпшілік бұқара дәл қазір осындағы бастықтардан көрі маған көбірек құлақ қоятын секілді сол беделімді пайдаланып баса баса билік айтуға тура келді мен түнде ғана қаладан келдім дедім көпшілікке қарап шәуешек түп қопарыла көшіп жатыр төстегі қара үңгір ашылы абдырадан астырттағы еміл ергейті саржек жарсудан ешкім қалған жоқ жалғыз қазақ қана емес ұйғыр өзбек ноғай дейсіз бе мұсылман қауымы тегіс ірге көтеруде кеше шәуешек көшелерін қақ жарып өтіп жатқан көшті өз көзіммен көрдім шекараға барған елді қайтарып тастайды деген сөз де бекер жаманты бақты еміл ергейті алары шекара торларын жинап қойып көшкен елді кедергісіз өткізіп жатыр бізді үгіттеп отыр деп ойламаңдар көшпеймін осында қаламын дегендерге зорлық жоқ өз басым осындағы күдері әулетіне қарасты он шақты үйді аламында ертең жолға шығамын дедім өзімді әдейі алға сала сөйлеп осы сөздің ауыздан шығуы мұң екен жұртшылық жан жақтан шуылдап кетті жұртта қалатындай не көрініпті бізде көшеміз бөлініп жарылғаннан құдай сақтасын не де болса бірге қозғаламыз жұртта жалғыз жарым қалып қойсақ мына келген қытайлар пісіріп жемей ме есің барда елің тап деген осы ғой өзгесінен бұрын атамекенге жетіп алайықшы осы шаруаны бастаған өзің едің бірдеңені біліп жүрген шығарсың ұстадық етегіңнен десіп жатыр олай болса мынаған келісейік дедім мен де тізгінді босатқым келмей бүгін көлік қамдап буынып түйініп дайындаламыз ертең сәрсенбінің сәтіне жолға шығамыз өздеріңіз көріп отырсыздар халық көп көлік тапшы сондықтан қолдағы көлік тең бөлінетін болсын бірнеше шаңыраққа бір арба тисе де жаман емес бір қабат киім кешек пен төсек орыннан басқа ескі құсқының бәрі қалсын осында шекарадан аман өтсек ол жақта дүние табылады ауру сырқау кәрі құртаң балашаға жұртта қалып қоймасын осы сөз байлам болды жұрт ұзақ жолға әзірленіп буынып түйіне бастады мен сәскеде атқа қонып үргелес отырған бақытты өмір бөлімшесіне барып қайттым мұнда да көлік қамтап қарбаласып жатқан ел шәріп талғатбек қазы сияқты мұғалімдердің бастауымен бұлар да қызу дайындық үстінде екен Ертен күн шыға бәріміз бір мезгілде жолға шығатын боп келістік түстен кейін малдыбай бұлағын өрлеп барып ата баба зиратына құран қылдым шыр етіп дүние есігін ашқанда кіндік қаным тамған ес білгеннен жадымда жатталған атамның қара қыстауы қаңырап қалып барады бұл өңірдің әр бұтасы әр тасы мен үшін қымбат еді осыларды енді қайтып көрмеймін ау деп ойлаудың өзі адамға ауыр тиеді екен жанарымнан жас парлап оңашада ағыл тегіл жылап алдым уа кешіре гөр дедім әке қабірінің басында тұрып Ақнайзаның ақбілектің күшімен алған осы жерге е болар түтінімізді өшірмес деп құдайдан ұрпақ тілеп едіңдер енді міне алланың әмірі патшаның қаһарымен бір кезде өздерің тұтатқан сол отты басқа өлкеде жағуға тура келіп тұр жат жер емес ежелгі ата мекен уа қасиетті барқытбел заңғар шың қара қойтас сен де аман бол сонау баймұрат бәйменбеттен бастап жеті атамның сүйегі жатыр осында қағынан жерді деп қарғама ата қоныс қара қыстау мен сені көзім тіріде ұмытпаспын егер қолымнан бірдеңе келсе осы өлкенің шежіресін шер шерменін жазып өтермін қош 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 осы сөздерді дұғадай қайталап шыр етіп жерге түскенде өкпемді толтырған малдыбай аңғарының саумал ауасын соңғы рет құшырлана жұттым да атқа қондым ертеңінде күн шыға қозғаламыз деген көш қарбаласы сыйыр түске дейін созылды басты себеп көш көліктің тапшылығы соқада қамыт қақты боп жүрген арық аттар әлі де жілігіне май жүгіре қоймаған көтерем өгіздер үш төрт үйге бір арба тиген екен оған әркім өз дүниесін тықпалайды қайтсын өмір бойы тірнектеп жинаған нәрсесін тастап кетуге көздері қимайды жүкті көліктерді аралап жүріп атқа ауыр болатын темір терсек тағы бірдемелерді алдырып тастадым өзіміздің үйде солай апам қадағалап тапсырған кейбір заттарды алған болдық буылған теңдердің біразы мұрты бүлінбей қалып қойды шаяхмет ағамның үйіндегі тұрғанжан шешеміздің көздің қарашығындай сақтап жүрген әппақ сәнді киіз үйі бар еді ол да жиһазымен қоймада қала берді бәрінен де ішім ашығаны тыққыштап жинаған бір сандық кітабым бар тұғын ол да жүкке сиймай қалды ендігі бір талас жарамды көлік арқалы аттар төңірегінде қатты шу шыққан бір тұсқа барсам жиен ағам бүйжұма әлдекіммен жағаласып жүр екен пар арбаға жегілген кененбай қоңырдың бір шауа жайында бүйжұма екінші шаужайында кененбайдың өзі екеуі тістесіп қатып қалған көрші келген кененбай осыдан үш жыл бұрын коммунаға қосқан атын қайтарып алмақ Бүйжыма бір кезде ортаға түскен малды бергісі келмейді біреу араға түспесе қан болатын түрлері бар қастарына бардымда. сіз қойыңыз дедім кененбайға егер әркім коммунаға өткізген малын даулайтын болса онда мына көш мүлде тоқтайды және шекарадан өткен соң әркім өз атын мініп жүреді екен деп ойламаңыз малдың бәрі қазынаға кетеді кененбай мен барған соң басыла берді көш бастап бара жатқан осы ғой арғы бетке барғанда бір кеселі тиеді деп жасқандау демін. деймін әйткенмен мал ашуы оңай білем туысыңа тартып тұрсын ғой деді шегір көздерінен жалын шашып мен дауласып жатпадым Мұнадай қауіпті кезеңде қоңыр атты тақымға басу өз ойымда бар еді оның қисыны келер емес жол жөнекей апамды көшіріп бала кетуге осы жақтан көлік апарам деп ойлағам ол ойым да іске аспады қоңыратты айтасыз екі қабат әйелдер мен кәрі құртанға көлік тауып берем деп жүріп ақыры өзім жаяу қалдым амал жоқ қалаға әнеугіні мәжит мініп келген велосипедпен қайтуға тура келді сонымен шалқар түс шамасында көштей орнынан қозғалдап айтеуір әйтеуір парлап ат шеккен өгіз жеккен арбалар оған сыймай жүктерін атқа теңдеп өгізге сиырға артқан ала шабыр жүдеу топ тұз тұст тұстан құйылып жатыр бәрі бас қосып қалаға апаратын күре жолға түскенде ұзақ салқар көш түзеді көлік арық жүк ауыр жастар мен ересек балалар жаяу шұбырып келеді бұлар осы бетінде кідіріссіз жылжи берсе бүгін абдыра аңғарында дамылдап ертен кешке қарай немесе арғы күні түске таман жамантыз заставасына жетіп жығылуға тиіс мен арқарлы жазығына шейін сол көшпен бірге келдім де мұндағы ел жұртпен шекарада кездесуге сөз байласып белесеветпен озып кеттім бір тәуірі қалаға қарай ұраты төмен ылди болатын шайтан арманның тепкішегін анда санда бір толғап қойып еңіске қарай зырлап келемін